Науқасқа жүргізіліп отырғалы тұрған әдістің мәнін түсіндіреміз. Науқас кушеткада тізерлеп шынтақтап тұруы қажет. Сол қолдың саусағымен перианальды теріні ақырын созады. Резина перчатка киілген оң қолдың сұқ саусағын вазелин немесе мазьбен майлайды. Саусақты абайлап тікшек ампуласына кіргіземіз. Жүйелі түрде шырышты қабықшаның тікшек қабырғасының және сфинктер тонусының жағдайын тексереміз. Науқасты жүресінен отырғызу қалпына ауыстырғанда 10-12 см анустан жоғары локализацияланған ісікті жиі байқауға болады. Тікшектің алдыңғы қабырғасын тексеру, перитонит, дугласты кеңістік инфильтраты метастаздардың туралы құнды мәлімет береді. Тікшектің сфинктерлі аппаратын, ішкі және сыртқы геморроидалды түйіндерді тексереміз. Диагнозды анықтап, маңызды мәліметтер алу үшін саусақты шығарғанда перчатканы міндетті түрде қарап тексеру қажет. Нәжіс массасының түсі, қанның болуы шырышты.